ортада Қостанай мемлекеттік университеті құрамасы. Құрметті достар, ел аузындағы әңгімелерден бөлек 1864 жылы алғаш рет Торғай даласында 2 жылдық мектеп ашылған. Сонымен алғашқы түлектер, алғашқы мектеп бітіру кеші. Сыныптастар, достар, қалайсыздар? Қалай жиналдыңдар ма? Қыздар келді ма? Дастархан жайып отыр ма? Иә. Дайын бар. Жігіттер, айтпақшы, әуен не болды, музыка? Әуен ағамнан жырау сұрап алдым. Қоссайшы енді. Кері тартшы. Күшті. Ана жырауды сындырып алмаңдар. Жырауды сындырып алмаңдар, ертең басқа отырысқа бермейді сосын. Апарсың ба? Сыныптастар. Тұңғыш алғашқы түлектеріміз бірдеңе ойластыру керек еді, бірдеңе істеу керек еді дегендей. Шынымен не істейміз? Не істейміз? Айтпақшы, жігіттер, ұмытпаңдар. Біз не істесек те, ертең ол қайталанады. Тарихта қаламыз біз. Әдебиеттеші. Шынымен сенде қандай ой бар? Қымыз шеге шында да. Жоқ. Не ол? Ата-аналарымыз жеп қойса не істейміз? Онда қымызды айранның ыдысына құйып алайық. Жоқ. Бәрі үйге бармаймыз одан кейін. Онда үйге бармай ақ қояйық. Қалай сонда? Сондай дәстүр жасайық. Қандай дәстүр? Таң қарсы алайық. Таң қарсы ол қымыз ішкен кішке жуыну керек қой. Көлдің жағасына барамыз ғой күшті ғой. Онда жақсы дәстүр жазып қой, көлдің жағасында таң қарсы аламыз. Жігіттер, сосын былай істейік, бәрімізге 5-5 жылдан берейік. Жоқ, дұрыс айтады. Бәрімізге 5 жыл уақыт береміз де, 5 жылдан кейін жиналып, бір-біріміз өсек дейміз. Бірден айтам, мынау семіріп кетеді. Семірмейміз. Достар, бір басқа сыймайтын түсініксіз бір дәстүр жасайықшы. Жасайық. Қандай? Ән айтайық. Ән айтайық, әннің үстіне жылайық. Ағау гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ, не қылайым. Не болды? Апай, месіме түсіп кетті. Жоқ, дәстүр жақсы. Бірақ әуенді өзгерту керек сияқты. Айтпай, есінде ме, Данияр, алты бақаннан қолып сөзінде қызар? Есінде бәрі, есінде. Еділханшы ана. Ол да есінде бәрі, есінде. Бүкін жыл бойы сол бәрі есінде ме, не сенің? Дұрыс қойын, екі ақ жыл қойын жоқ бұзы. Жігіттер, мен айтым, ана үйкен қарандырш. Бір жыл бойы ит пен мысық сияқты ұрысып келді, соңғы жыл жүріп өткендер қалай болды? Жайт, қойшы оларды. Жалпы, мектеп бітірген деген күшті. Неге? Мысалы, үйдегі бірінші сынып оқитын ініңе көмектесесің. Сен қызықсың, өзің екінші сынып бітіріп жатырсың. Жоқ, мен жоғарғы сынып бітіріп жатырмын. Мектеп бітіріп жатырмын. Бауырым дұрыстап өлең қосса, бәріміз билікті. Тұрашы. Бауырым, не болды? Не? Сендер біле отқанда іштеңе деген жоң ба, дұрыс ба? Бәріміз билікті. Бауырым, не болды? Данияр, болып қой. Не істеп отырсың, бүкіл кеш тұрсың ба? Данияр, қойсай! Дұрыс қой енді, барлық кештердің соңы осылай төбелеспе аяқталу керек қой. Құрмет достар, негізі бұл біздің тек қана қиял. Ал алғашқы мектеп бітіру кеші негізінде қалай болғаны баршамызға жұмбақ. Дегенмен айтқымыз келетіні дәстүрді дәріптеп, аттан құласақ та салттан құламаған қазақи болмысымызды сақтап қалайық. Қостанай астық өндіріп, жұдырық болып жұмылған солтүстік.